Өнер жолында жүрген жарасымды жоқ Ерлан Орынбасаров пен Баян Нұрмышева «Біз біргеміз» деген әнге бейне баян таспалады. Сонымен қоса Баян Нұрмышеваның жеке үн таспасы да жарық көрді. Ән жинаққа неше композиция кірді, әріптесін тарқатып айтып берсін. Сіз мен, сенсіз қалай жүргенбіз, махаббат барына біздер сенгенбіз, Тәңірім біздерді арай күйгенбіз, мәңгі біргеміз жаным. Әдемі әндермен халықтың көңілінен шығып жүрген жарасымды жұп Ерлан мен Баян «Біргеміз» деген әнге бейне баян түсіріпті. Онымен қоса Баян Нұрмышева жеке альбомдарында жарыққа шығарып үлгерген. Жаңа ән таспаларында 10 шақты ән бар екен. Жаңа Құдайға шүкір бар, біздің бір альбомымыз толық дайын тұр қазір. Одан қала берді менің жеке альбомым. Ол да толық дайын. Яғни қалған дерден жинақталған, тек қана гитарамен айтылған Баянның өзінің жеке үн таспасы дайын болды. Одан бөлек эстрадалық бағытта тағы да бір альбомы дайын, яғни. Одан бөлек дуэттік әндеріміз, одан да бір альбом, яғни қорсынымызда соңғы 1-2 жылдың ішінде 3 альбомға жұмыс жасадық. Дуэттік әндерден біраз ән жазған болатынбыз, бірақтан соңғы кездері «Жүрегім» деген әнімізді көп яғни тыңдарман ұнатып, сол әнге бейне баян сұрап жатыр, қашан шығады деген сияқты. Бірақ оған әлі түсірген жоқпыз, бірақ сол «Жүрегім» деген әніне Алла қаласа, баян өзінің аяқ қолын жинап алса, сол әнге бейне баян түсірмек деген өзіміздің ойымыз бар. Баян о бастан гитарамен ән шырқайтыны белгілі. Тыңдарманның сұрауымен жеке үн таспасын шығарған әнші бұл жинаққа халық композиторларының әндерін ендіріпті. Баян енді о бастан халықтың алдында өзінің гитарасымен өзі жеке әнші болып танылғаннан кейін ол бағытты да ешқашан тастамайды, әрқашан өзінің гитарасымен бірге, яғни ұсыныс болған жерде әрқашан өзінің гитарасымен өнер көрсетуге дайын дегіміз келген. Жаңағы айтып отырған «Жүрегім» аттан ол дуэттік ән, сондықтан оның бейнебаянында кәдімгі дуэттік бейнебаян болады. Баян халық әндерін өте жақсы меңгерген, сауаты бар әнші, сондықтан ол әндерге енді дуэт болып ән айту маған ыңғайсыздау, мен жалпы менің табиғатыма келмейтін шығар. Ерлі зайыпты әншілердің бейнебаяндарында өздерінің өмірлерінен өмір жолы көрініс тапқан. Көп әндерінің авторы Ерлан Орынбасаровтың өзі екен. Жұлдызды жұптың жағымды жаңалығы бар. Өнерлі отбасы екінші сәбилердің күтіп отыр. Жалпы біздің дуэттік әндеріміздің барлығының әнін жазып отырған Ерланның өзі. Сөзінде тіпті өзі жазады, бірақ та енді ақындарға дегенмен бір көрсетіп, жөндететін жөндерін жөндеткізіп, халықтың да көңілінен жақсы орын тауып, жүректерінен орын тауып жатыр деп айта аламын. Сондықтан біздің дуэттік әндеріміз 100% әндеріміздің авторы Ерланның өзі. Айгүл Ысқақ, Асхат Шаяхметов, Хитлайнер.